Қайырлы құрметті көрермендер, ТДК 42 телеарнасында кешкі қорытынды жаңалықтар студияда Жадыра Жандарбекқызы алдымен аңдатпаға кезек берсек. Қазақстанның сыртқы қарызы азаяр емес, бүгінде еліміздің сыртқы борышы 168 миллиард долларын құрап отыр. Облыс орталығында осыдан 80 жыл бұрын бой түйген, кейін апатты деп танылған екі қабатты тұрғын үйдің сүрілу жұмыстары басталды. Сүрілген баспананың орнына қандай ғимараттар бой түсемек, бұл туралы толығырақ мен Ашар Хамитова айтып беретін боламын. Орал қаласында жылу желілерін жаңғырту жұмыстары жылыту маусымына дейін аяқталуы тиіс. Айта кетейік, бұл жұмыстардың барлығы мемлекеттік нұрлы жол бағдарламасы бойынша атқарылуда. Елорда жаңалығы. Елде үй тонау, ұялы телефон ұрлығы және ауылды жерлерде мал ұрлығы басылмай тұр. Бұл туралы халық алдында есеп берген ішкі істер министрі Қалмұханбет Қасымов айтты. Министрдің айтуынша, ең көп тараған қылмыс түрі бөтен адамның мүлкін тонау. Оның көрсеткіші 67% құрайды. Ал кейбір өңірлерде одан да көп. Мысалы, Алматы қаласында 73%, Алматы мен Ақтөбе облыстарында 71%, Ақмола және Батыс Қазақстан облысында 70% құрайды. Ал жол жүру ережелері қанша қатаңдатылғанымен, жыл басынан бері Қазақстан жолдарында 614 адам қаза тауып, 7000-нан астамы жарақат алған. Еліміздің бас полициямен өткен кездесуден тілшіміз баяндайды. Ішкі істер министрінің халық алдындағы есебіне қарапайым халықтан гөрі полицейлер көп келген. Министр Қасымовқа қойылған сұрақтардың өзінде алдын ала дайындалған адамдар екені байқалады. Ризашылық білдіру көп болды. Дегенмен ішкі істер министрімен кездесу болып жатқан туралы естіген бірен-саран адамдар да болды. Тіпті сонау Павлодардан полицейлер такси жалдап ақшасын төлеп тұрып, Ерболат Көпеев деген азаматты мәжбүрлеп алып келген дерекке куә болдық. Бұл азамат 2004 жылы Астанада моншаның әкімшісі болып қызмет етіп жүргенінде, сол моншаға келген белгісіз біреулерден таяқ жейді. Өзінің өмірі үшін алаңдаған ол министрден көмек сұрап отыр. Сонда бір кекөлер келіп, ұрып, мұрынды қысқандырып тастаған. Соны ұстаған кісілерді қойып берді. Дәнеңе доказать ете алмадым. Менің телефон қоссам, мені іздейді олар. Сол екі ай болды міне. Алдыңызда міне имамдар отыр. Олар мені жатқа біледі. Сол Құдайдан сұрайды мені. Бір айдасын інім үйленейін деп отыр. Мен сотталып кетемін деп қорқамын. Не үшін? Мені по тревоге Павлодардан мында әкелді сіздің органдарыңыз. Таксиге ақша төлеп. Таксист маған айтады, сен кімсің дейді, сен мынандайды мен бірінші рет көріп тұрмын дейді. Органдар келіп ақша төлеп, аман жеткізіп бер деп. Не үшін, не істегенін білмеймін. Біреудің жаласын маған жабайын деп отыр. Меруерт ханым деген бір капитан, штабс капитан. Келістік. Міне департамент барып телефонын алып, мына кісімен қазір сөйлесіңіз. Қазір мына түстен кейін сізбен кездесеміз де сіздің сұрағыңызды шешеміз. Оған дейін сабақ кетпей ме мен? Жоқ. Рахмет. Елорда жұртшылығын ауладағы бассыздықтар мазалап отыр. Валентина Волошина министрге өз ауласындағы сұмдықтарды айтып берді. Балалар ойнайтын алаңда арақ та ішіледі, темекі де шегіледі. Ұяттан безген азаматтар жыныстық қарым-қатынасқа да барып жатады деп шағымданды зейнеткер. Пить, курить, распивать там алкоголь. И у нас не только распивают алкоголь, даже занимаются сексом, простите меня, люди, и бросают презервативы. Утром выходишь и не знаешь, как на эту площадку встать. Есть такие дворы. Конечно, мы не можем во всех дворах поставить патрульных полицейских, участковых инспекторов. Конечно, эти вопросы решаются ЖКХ и местной исполнительной властью. Устанавливаются камеры, устанавливаются таблички. Конечно, конечно, если мы выявляем, мы их привлекаем к ответственности. Но там все время стоять мы тоже не можем. Жұмыс істемей тұрған бейне камералар да бар. Соның да салдарынан мұндай келеңсіздіктер бақылаусыз қалып жатыр. Министрдің айтуынша, елде үй тонау, ұялы телефон ұрлығы және ауылды жерлерде мал ұрлығы басылмай тұр. Ең көп тараған қылмыс түрі бөтен адамның мүлкін тонау. Оның көрсеткіші 67% құрайды. Ал кейбір өңірлерде одан да көп. Мысалы, Алматы қаласында 73%, Алматы мен Ақтөбе облыстарында 71%, Ақмола мен Батыс Қазақстан облысында 70% құрап отыр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Сыртқы қарыз 168 миллиард ақш долларын құрап отыр. Ұлттық банк төрағасы Данияр Ақышев парламент сенатының отырысынан кейін дәлізде журналистерге Қазақстанның сыртқы қарызының қазіргі жағдайы туралы айтты. Бас банкир сыртқы қарызды ұлттық банк санайды.
бірақ бұл жағдайды ретте алмайды. Қазақстанның сыртқы қарызы азаяр емес. Еліміздің сыртқы борышы 10 жылда 74,6 миллиард долларға өсіп, 168,9 миллиард долларға жетті. Қарыз шетел компанияларының мұнай және газ жобаларына байланысты фирма аралық берешектің өсуіне, үкімет пен экономиканың қаржыға жатпайтын секторындағы берешектің ұлғаюына байланысты көбейген. Қазақстанның бас экономисі Тимур Сүлейменов мемлекет қарызын қысқартуды 2022 жылға таман ішкі жалпы өнімнің 26%-нан 23,7%-на дейін өсіру жоспары барын айтқанды. Алайда қарыз жыл сайын өспесе азарай емес. Министрлік мәліметі бойынша Қазақстанда 18 миллион астам адам тұрады. Елде күн көріс минимумы 2018 жылы қаңтарда 25,879 теңге, яғни 80 долларды құрады. Ұлттық банк сыртқы қарызды азайтуға әсер ете алмаймыз, тек оны санауға ғана қауқарлымыз деп отыр. Сейчас ситуация, на наш взгляд, стабильна. Сыртқы қарызды ұлттық банк санайды, бірақ бұл біз жағдайды реттей алады, немесе оған қандай да бір әсер ете алады деген сөз емес. Қазақстанның сыртқы қарызы бойынша жағдай тұрақты. Расында мемлекеттің қарызы аса үлкен емес, бірақ біз мұның үнемі бақылауда болуы керектігіне алаңдаулымыз. Тікелей мемлекеттің сондай-ақ квазисектордың қарызын болашақта бақылау үшін мемлекет жұмыс істейді. Мұндай қарыз жалпы соманың 24%-ын ғана құрайды. Ұлттық банктің санауынша еліміздің сыртқы қарызы 168 миллиард долларды құрап отырған болса, бұл 18 миллион халқы бар әр қазақстандыққа шаққанда 9000 доллардан келетін қарыз. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Шаһарымыздың бас жоспарына сәйкес облыс орталығында жаңа шағын аудан бой түседі. Аталмыш ауданда 150 көпқабатты тұрғын үй, 80-ге жуық спорттық нысан, балабақша мен емханалар бой түземек. Жоспарға сәйкес қазіргі таңда жаңа шағын ауданға инженерлік желілер тартылып жатыр. Ақжайық ауданында атқарылып жатқан жұмыстардың барысымен өңір басшысы арнайы танысқан болатын. Сондай-ақ облыс әкімі шаһарымызда мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында биылғы жылы азаматтардың пайдалануы үшін берілетін көп қабатты тұрғын үйдің құрылысын да қарап шықты. Орал қаласындағы құрылыс нысандары туралы толығырақ келесі бейнематериалда. Бұл шаһарымыздың бас жоспарына сәйкес келешекте 150 көп қабатты тұрғын үй, 8 мектеп пен 3 емхана бой түзейтін Ақжайық ауданының бүгінгі келбеті. Ауданда келешекте 70 мыңға жуық адам өмір сүреді деп жоспарланып отыр. Қазіргі таңда жаңа ауданда инфрақұрылым желілерінің құрылысы басталды. Қазіргі таңда Ақжайық шағын ауданының инфрақұрылым желілерінің құрылысы басталып кетті. Өздеріңіз көргендей, биылғы жылға бөлінген 1 миллиард 700 миллион теңгенің жұмыстары қазіргі таңда жүріп жатыр. Су жүйелерін жүргізу жұмыстары қазіргі таңда 350 миллионның 70 миллионы игеріліп, қазіргі таңда су құбырлары іске қосылуда. Сонымен қатар газ желілерінің жұмыстары басталды, және электро жүйелерінің жұмыстары басталып кетті. Жалпы бұл жобаның қуаттылығы 150 көп қабатты тұрғын үйге арналған. Жаңадан бой түзейтін аудан барлық дерлік заманауи құрылғылармен жабдықталмақ. Құрылыс жұмыстарын қолға алған мердігер компания құрылыс жұмыстары барысында отандық өнімді пайдаланады деседі. Жаңа ауданда газ құбырларының ұзындығы 10 шақырым болады. Бұл жұмыстар үшін 329 миллион теңге қаражат бөлініпті. Сондай-ақ ауданға 91,9 шақырым болатын электр желісі тартылып, светодиодты жаңа технологиялар қолданылмақ. Су құбырларының жалпы ұзындығы 11 шақырымдай болады. Оның 6 шақырымы бүгінгі дейін аяқталып отыр. Инфрақұрылым желілерінің құрылысын қолға алған мердігер компания өкілдері барлық жұмыста биылғы жылы аяқтаймыз дейді. С май месяц приступила к работе. Жұмыстардың бажасы мамыр айында басталды. Бұл жерде түрлі диаметрлі су құбырлары орнатылатын болады. Материалдардың бажасын жергілікті кәсіпкерлерден сатып аламыз. Қазіргі таңда су құбырларының 50%-ы сатып алынды. Жобаның жалпығыны 367 миллион теңгені құрап отыр. Сондай ақ биылғы жылы жаңа ауданда бой түзейтін көп қабатты тұрғын үйлерді жобалау жұмыстары басталып, 2020-2021 жылдары Ақжайық жаңа ауданы мен шаһар орталығын жалғайтын көпірдің құрылысы басталмақ. Облыс орталығында жаңа ауданның құрылысынан бөлек мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында көп қабатты тұрғын үйлердің құрылысы жүріп жатыр. Бұл 9 қабатты тұрғын үйдің құрылысы өткен жылы басталған болатын. Қазіргі таңда құрылыс жұмыстары 70%-ға аяқталыпты. Мердігер компания өкілдері құрылысты биылғы күзде аяқтап, тиісті пәтерлер тұрғындарға табысталатын болады деп отыр. Тұрғын үйдің бірінші қабаты бизнес нысандарына беріледі деп жоспарлануда. Этот дом начался по программе ГЧП. Бұл үй
жайдың құрылысы өткен жылы тамыз айында басталған еді. Қазіргі таңда жұмыстар 70%-ға аяқталып отыр. Ал Құрманғазы 194 мекен жайында орналасқан тұрғын үйдің демонтаж жұмыстары басталды. Екі үйде 64 пәтерлік 9 қабатты болады. Сондай-ақ Құрманғазы көшесі 196 мекен жайында орналасқан, осыдан 80 жыл бұрын іргетасы қаланған, екі қабатты апатты деп танылған тұрғын үйдің сүру жұмыстары басталды. Бұл үй 8 пәтерге арналып салынған, алайда бұл үйде 4 пәтер иесі тұрыпты. Олардың баршасы құрылыс жұмыстары аяқталғанша уақытша жалдамалы пәтерде өмір сүрмек. Бұл үйдің орнына 9 қабатты 64 пәтерлік тұрғын үй бой түзейді. Қос ауданда апатты деп танылған екі қабатты қос үй түсірілмек. Оның орнына 11 қабаты 200 пәтерлік үй тұрғызылатын болады. Ажар Хамитова, Манарбек Кушалиев, Рустам Джумашев, ТДК Қарекі телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында нұрлы жол бағдарламасы бойынша жылу магистральдарын күрделі жөндеуге 1 миллиард 254 миллион теңге бөлініп отыр. Бұл қаражатқа нөмірі 7-ші және нөмірі 2-ші жылыту магистральдарында күрделі жөндеу жүргізіліп жатыр. Айта кетейік, аталмыш жұмысқа байланысты осы аудандардағы 225 тұрғын үйде ыстық су ажыратылған болатын. Сондықтан мердігер компания жөндеуді мерзімінен ерте аяқтауға күш салып отырғандарын мәлімдеді. Нөмірі 7-ші және нөмірі 2-ші жылу магистральдары сонау 1972, 1987 жылдары салынған. Қыстың көзі құрауда ескірген желіде апаттың тіркелуінің алдын алу үшін қазір толықтай күрделі жөндеу жүргізіліп жатыр. 225 үй аталмыш жөндеуге байланысты ыстық судан ажыратылған болатын. Коммуналдықтар бұл орайда тұрғындардан түсіністік танытуды өтінеді. Программа «Нұрлы жол» наш предприятие уже участвует. Нұрлы жол бағдарламасы бойынша күрделі жөндеуге 1 миллиард 254 миллион теңге бөлінген болатын. Сәуір айында мердігер мекеме Уральск водстрой компаниясымен келісімшарт жасалды. Тұрғындарды ыстық суға тезірек қосу үшін мердігерлер жұмысты мерзімінен ертерек тапсыруды жоспарлап отыр. Жоба бойынша күрделі жөндеу мерзімі 4-5 айға жоспарланған еді. Қазір Кердері көшесінің бойында жұмыс қызу жүріп жатыр. Работа начата 16 апреля. Шамғамыз келгенше аз уақытта жұмысты бітіруге тырысамыз. Адамдар қашан бітеді деп келіп сұрап жатады. Материалдардың барлығы дерлік жергілікті отандық. Құбырлар Ақтау қаласынан алынған. Құмдық қиыршықты қоспа, науалар, темірбетондар өзіміздікі. Орал қаласында жылу желілерінің 50% ескірген, жаңғырту жұмыстары бөлінген қаражатқа сай сатылап атқарылатын болады. Бүгінде тағы да күрделі жөндеуге қажетті қаражат сұралып отыр. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыпар, Рустам Жұмашев, ТДК Қырғыйқы, телеарнасы. Хабарымызда жалғастырамыз. Үш баласы бар отбасы өрттің салдарынан төбесі тесік тұрғын үйде тұрып жатыр. Борлытау ауылындағы Александр Хаминнің отбасы тұрып жатқан баспананың өрт кезінде шатыры, есіктері, төбесі қажетті заттар жанып кеткен. Отағасы енді өз күшімен жөндеу жасауға бекініп отыр. Алайда қаражатының жоқтығынан керек материалын ала алмай тығырыққа тіреліп отыр. Оның үстіне отбасы мүшелерінің барлығы бірдей жұмыссыз көрінеді. Борлытау 33 мекен жайындағы тұрғын үйде өрт 7-ші маусым күні таңғы уақытта тұтанған. 4 бөлмелі баспанада Александр Хамин әйелімен, 2 жасар ұлымен және өзінің әпкесінің кішкентай қыздарымен бірге тұрады екен. Түтіннің иісін байқап оянған отбасы тілсіз жаудан аман қалған. Утром рано, половина седьмого утра. Балаларымызбен ұйықтап жатыр едік. Түтіннің иісін сездім де күйеуіме айттым. Балаларды терезе арқылы сыртқа шығардық. Өрттің неден шыққанын білмеймін. Мына жерде кіре берісте сарай болатын. Бәрі түгел жанып кетті. Көршілерімізде зардап шекті. Қызыл жалынды дергезінде сөндіргеннің арқасында тұрғын үй түгел жанып кетпеген. Өртті ауыздықтауға 3 бірлік техника мен 3 адамның күші жұмылдырылыпты. Головые горки 33 ауылында 4 пәтерлі тұрғын үйдің 60 шаршы метр аумағында төбесі жанды. Өрт 07:27-де ауыздықталып, 08:06-да сөндірілді. Өрттің себебі шығыны және күнәлі тұлғалар анықталуда. Отбасының өрт кезінде көп заттары мен үйдің шатыры, есіктері, балалардың киімдері жанып кеткен. Оның үстіне үйде ешкім жұмыс жасамайды. Сондықтан да төбесі тесік, өртенген үйді пана қылуға мәжбүр отбасы көмекке әбден мұқтаж. Әзірге тек көрші-қолаң ғана қол ұшын беріп отыр. Мен үйде болған жоқпын, жұмыста едім. Балаларды бауырымның әйелінің қасында қалдырып кеттім. Таңғы уақытта болған оқиға көрінеді. Қазір адамдар көмектесіп жатыр. Өзім де көп қарызға батып кеттім. Қолдан келгенше өмір сүрудеміз. Тұрақты жұмысы жоқ, немі жалданып жүріп ақша табатын үйдің отағасы бұл жағдайда өзіне үлкен салмақ түсерін мойындайды. Әрине, балалардың жағдайы алаңдатарлық.
Барлық жанып кетті. На бұрышта көршілерім қазір бізге түрлі материалдар, құм берді. Солардың арқасында күнімізді көріп жатырмыз. Мәселен, Коля ағай Наташа материалдарын аяған жоқ. Бірінші кезекте маған бұл үйді жөндеуден өткізу керек. Киер киім сатып алып, үйді жөндеуге әзірге әлдері жетпей отырған осына отбасыға көмектесемін деушілер табылса, 8-771-236-13-38 телефон нөміріне хабарласуына болады. Эльмир Рахмешева, Айболат Жақпар, Рустам Жумашев, ТДК ХРГК, Телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында егін алқаптарының аумағы ұлғайып отыр. Ауыл шаруашылығы басқармасының хабарлауынша, бүгінде алқаптардағы жұмыстар толықтай тәмамдалған. Осы жылы өңір дихандары мол өнім алуды жоспарлауда. Бұлғырақ алдағы сюжетте. Облыста ағымдағы жылы жоспар бойынша 513,5 мың гектарға егін егілуі тиіс болған болса, ауыл шаруашылығы дақылдарының нақты алқабы бүгінде 515,2 мың гектар болып отыр. Осылайша жоспар 101%-ға орындалыпты. У нас наблюдается рост. Егіс алқаптарының өскендігі байқалады. Күзгі жұмыстардың барлығы ұйымдасқан түрде өтті. Қазіргі күні даладағы егін науқаны толықтай аяқталып отыр. Биылғы жылы 9,5 гектар аймаққа бақша дақылдары егілді. Оның ішінде 52 гектар аймаққа майлы дақылдар егілді. Ауыл шаруашылығы техникалары паркі жаңғыртылып, 4,000-нан астам трактор, 5,000-ға жуық дән сепкіш, 800 қопсытқыш және 46 егу кешендері егін егу науқанына тартылған. Көктемгі жұмысқа бөлінген 12,000 тонна дизель отынының әр литрінің бағасы 141 теңгеден белгіленген. Былтырға күздік бидайды қосқанда 71,002 гектар, бүгінгі таңда 276,000 гектарға дән дақылдар егілді. 52,000 гектарға майлы дақылдар егілді, және 9,500 гектарға көкөніс, картоп, бақша дақылдар егілді. Оның үстіне, былтырғы жылғы көп жылдық шөптерді қосқанда, мал азық дақылдары 177,000 гектарға егілді. Биыл өңірімізде ауа райының қолайсыздығына байланысты науқандық жұмыс сәл кештеу басталған болатын. Соған қарамастан жоспарды артығымен орында отырған дихандар күзде мол өнім алудан үмітті екендерін айтады. Эльмира Рахмешева, Айболат Жақпар, Рустам Жумашев, ТДК ХРГК, Телеарнасы. Биыл ұлттық бірыңғай тестілеуді ағылшын тілінде тапсыруға мүмкіндік туды. Бұл жылдағы білім деңгейі жоғары оқу орнында ақылы я тегін оқуға мүмкіндік беретін шараның осы жылдағы жаңашылдығы. Білім министрлігінің бұл қадамы көпшілікті ойландырып тастағанды. Ана тілінде әрең тапсыратындар өзге тілде қалай жауап береді екен деген сұрақтында бар арас. Алайда басқармадағылар бұл шешім әр түлектің өз еркінде дейді. Облыс мектептерінен бұл 5,000-нан астам оқушы түлеп ішіп, соның 4,000-ға жуығы ұбытыға қатысуға ниет білдіріп отыр. Үш күн бойы өтетін тестте түлектер 11 жылғы білімдерін сынға салады. Биылғы жылы облыс бойынша 288 алтын белгі егері бар. ұбытыны ұйымдастыруға барлығы 7,580,000 теңге қаражат бөлініп отыр. ұбыты облыс бойынша Ақжайық, Бөрлі, Жаңақала, Жәнібек, Қазталовка, Қаратөбе, Сырым аудандары орталығында және Махамбет Өтемісов атындағы мемлекеттік университет, Жаңғырхан атындағы аграр-техникалық университетінің орналасқан 9 тестілеу пунктінде өтеді. Биылғы жылы тестілеу уақыты облыс бойынша 3 күнге бөлініп отыр, 20-шы, 21-шы, 22-шы маусымда. Биылғы жылы ұлттық бірыңғай тестті өткізу форматы өзгермегенмен оқушыларды біраз жаңашылдықтар күтіп отыр. Мәселен, ұбыты мен КТ-ға себепті жағдайлармен қатыса алмаған жағдайда келесі ауысыммен тапсыру мүмкіндігі беріледі. Ерекше оқытуда қажеттілігі бар балалар жеке көмекші және ымдау тілі маманмен қамтамасыз етіледі және бірыңғай колл орталықта іске қосылмақ. Бұған қоса мектепте оқыту тіліне қарамастан оқушы қалауына сай қазақша, орысша, ағылшын тілдерінде тестілеуді тапсыруға мүмкіндігі болады. Десе де облысымызда тестті ағылшын тілінде тапсыру ешкім ниет білдірмеген. Тестілеуге келетін болсақ, тестілеу 5 пәннен тұрады. Оның 3-і міндетті пәндер, ал 2-і түлектің өзінің таңдаған мамандығына сәйкес таңдау пәндері. Тест тапсырмалары 120 сұрақтан тұрады. Максималды бал 140, шекті бал 50 бал болады. Арнайы ұйымдастырылған брифинг барысында бастауыш сынып оқушыларының сөмкелерінің тым ауыр екендігі де айтылды. Бұл әсіресе ата-аналар қауымын алаңдатады. Оларды ауыр сөмке арқалай-арқалай әлі буыны қатпаған балалар болашақта ауруға ұшырайды-ау деген ой мазалайды. Мектептерге біздер жаңа оқулықтар алып жатырмыз. Сол оқулықтардың электрондық варианты бар. Әрбір оқушыға QR-код беріледі. Сол бойынша өзінің паролі бойынша ол кіріп сол оқулықтарды өзіне жаңағы почтасына
алады. Сонымен қатар жаңағы планшетпен немесе мобильдық приложениялармен қосылтырмен қолданылады. Жаңағыдай екіншіден өзіңіз білесіздер, өткен жылы көп деген наразылық болды, кітаптардың жаңа қалындығы, соған байланысты қазір деген оқулықтар жеңілдетіліп жатыр. Биылғы жылдың 1-ші қыркүйегінен бастап ұлттық біліктілікті арттыру тестінен өткен педагог мамандардың жалақысы артады. Олардың еңбек ақысын төлеуге республикалық бюджеттен 2 миллиардтан астам қаржы бөлінбек. Қуанар Мұсағалиева, Мирболат Жігіпбаров, Рустам Жұмашев, ТДК ақыры екетернасы. Бүгін халықаралық донорлар күні. Атаулы дата батыс өңірінде де елеусіз қалмай, көптеген қала тұрғындары қан тапсыруға ниет білдірді. Бұндай азаматтар қатары шаһарда күннен күнге көбейіп, арнайы базаға 150 мыңнан астам адам тіркелген. Арна тілшілер де қан орталығына арнайы барып, донорлармен тілдесіп қайтты. Дүние жүзінің әрбір үшінші тұрғыны ғұмырында кем дегенде бір мәрте қан құйдыруға мәжбір. Сондықтан халықаралық донорлар күні ақысыз қан тапсырушылардың құрметіне арналған айрықша күн. Дәл осы күні қайырымды жандардың риясыз пейілдерінің нәтижесінде қан тапшылығы қаламызда жоқтың қасы. Денсаулықтары тексерілген әрбір 18-ге толған адам және медициналық мақсатта өздерінің қаны мен оның компоненттерін тапсыруды ерікті түрде тапсыратын адамдар донорлар. Өздерінің осы қан тапсыру, қан және оның компоненттерін тапсырудың жиілігіне байланысты алғашқы донор, қайталама донор және тұрақты донор болып бөлінеді. Асылбек Насекенұлы 1974 жылдан бері үнемі қан доноры болып келеді. Денсаулығыма да зиян келмейді. Бастысы қанға мұқтаж жандарға көмек қолын созуға мүмкіндігім бар, дейді қария. 74 жылдан бері жыл сайын қан тапсырып жүрмін. Ал жасым 70-ке толады осы 3-ші елде. Бүгін сол келіп бір көмегім болар деп қан тапсыруға келіп тұрмын. Себебі қазіргі жағдайда заман сондай қиын болып кетті. Кісі өлімі көп, авария барлығы көп, жарылыстар көп. Бір менің қанымнан сол халыққа көмегім болар ма деп ойлаймын. Дәрігер мамандарда қан тапсырудың денсаулыққа кері әсері жоқтығын алға тартады. Ал үнемі қан тапсырып тұратын азаматтар денсаулық сақтау ісіне қосқан үлесі үшін арнайы төсбелгілермен марапатталады. Әлемде әр секунд сайын қанға деген қажеттілік туады. Мәселен, бір тапсырылған қан адам өмірін арашалап қалуы мүмкін. Мәселен, мына тапсырылған қан 42 күн бойы сақталып, оның плазмасы 3 жылға дейін сақталуы мүмкін. Дүниежүзілік донорлар күнінде небәрі 1 сағаттың ішінде 20-дан астам тұрғын қан тапсырса, күн соңына дейін 100-ге тарта азамат келеді деп күтілуде. Қуанар Мұсағалиева, Мирболат Жігіпбаров, Рустам Жұмашев, ТДК ақыры екетернасы. Мечта дүкендер желісі көптен күткен жазғы жеңілдіктер науқаны болатынын хабарлайды. Аталмыш жеңілдіктер маусымның 15-і мен 17-сі аралығында ұйымдастырылмақ. Арзан бағалар науқанында барлық дерлік тауарды 12 айға ешқандай пайызсыз бөліп төлеу мүмкіндігі де қарастырылған. Мүмкіндіктен қапы қалмаңыздар. Жаз мезгілі келген тұста ет жақын бауырларыңызға тамаша сыйлық сыйлау үшін мечта дүкендер желісі жеңілдіктер науқанын жариялайды. Аталмыш акция маусымның 15-сінен басталып 17-сі аралығында ұйымдастырылмақ. Науқан барлық дерлік дүкен төресіндегі тауарларға арналған. Көңіліңіз қалаған ұялы телефондар, кір жуғыш машиналар, ноутбуктер, ас үйге арналған техниканың баршасын арзан бағамен сатып алуға болады. Ол техникалардың баршасын 12 айға еш пайызсыз рәсімдеп, қалтаға салмақ салмай, ай сайын тиімді шарттармен төлеуге де болады. Уважаемые жители и гости города, сеть магазинов. Құрметті оралдықтар мен қала қонақтары, сіздердің назарларыңызға мечта дүкендер желісі маусымның 15-сінен бастап 17-сі аралығында жеңілдіктер науқаны болатынын хабарлайды. Үш күннің ішінде көңіліңіз қалаған тауарларды арзан бағамен сатып алу мүмкіндігінен құр қалмаңыз. Келіңіздер, біз сіздерді асыға күтеміз. Естеріңізге сала кетейік, жеңілдіктер науқаны маусымның 15-сінде басталып, 17-сі аралығында ұйымдастырылады. Мечта дүкені сіздерді Құрманғазы көшесі 69 мекенжайында орналасқан Азиз сауда үйі мен Сырымдатов көшесі 11 мекенжайында асыға күтеді. Ертең, яғни маусымның 15-і күні сағат 18:00-ден 23:00-ге дейін Достық даңғылы мен Сарайшық көшесінің қиылысы, Достық даңғылынан Фрунзе көшесінің қиылысына дейін көлік қозғалысына шекте қойылмақ. Бұл туралы жергілікті тәртіп сақшылары мәлімдеп отыр. Бұл жұмыстар қоғамдық тәртіпті қамтамасыз ету мақсатында
Абай алаңда өтетін мектеп бітіру балы уақытында қолға алынып отырған мәжбүрлі шара. МПС ВДГУ Уральска. Құрметті қала тұрғындары мен қонақтары, ішкі істер департаментінің жергілікті полиция қызметі ертең кешкі сағат 6-дан 11-ге дейін жол қозғалысы тоқталады. Достық даңғылынан Сарайшық көшесінің қиылысына дейін, Достық даңғылынан Фрунзе көшесінің қиылысына дейін жол көлік қозғалысы тоқтатылатынын ескертеді. Жағдайға түсіністікпен қарауды сұраймыз. Енді орай болжамына кезек берсек, Қазгидромет мамандарының болжамынша облыста жауын-шашынды күн райы күтіліп отыр. Сынап бағанасы күрт төмендеп, желдің қарқыны артуы мүмкін. Айта кетейік, Батыс Қазақстан облысында маусым айының 14-ші жұлдызындағы ең салқын күн 93-ші жылы 7 градустық температурамен тіркелген екен. Ал 2012-ші жылы 39 градустан жоғары ыстық орын алған. Алдағы күндері Батыс Қазақстан облысымыздың ауа райы төмпек қысым аумағында қалыптасады. Сондықтан кей жерлерде жаңбыр, найзағай 15-20 метр секундке дейін желдің күшеуі күтіледі. Суық ауа ағыны өтуіне байланысты ауа температурасы төмендейді. Түнде 7-12 градусқа дейін, күндіз 17-22 градусқа дейін төмендеуі күтіледі. Құрметті көрермендер, кешкі қорытынды жаңалықтар легі осындай болды. Осы және өзге де жаңалықтарды сіздер tdk42.kz сайтынан табаласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға үлкен рахмет. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Ауа райының демеушесі Дом Жалюзи дүкені. Дом Жалюзи – біз сіздің терезеңіздің көркін келтіреміз. Мекен жайымыз Орал қаласы Евразия даңғылы 87, қалалық әскери комиссариатқа қарама қарсы. Телефон 8-7-12-26-94-42. Және көлденең жалюзиді, рол перделерді, мультифактуралы жалюзиді, бамбуктан немесе ағаштан жасалған көлденең жалюзиді, фото жалюзиді, фото баспамен сюжеттік жалюзиді сатамыз және орнатамыз. Кермет төбелерді сатам және орнатамыз. Күңгірт кермет төбелер, сәтен және жылтыр кермет төбелер, фото баспасы бар төбелер, төсемнің ені 5,5 метрге дейін.